Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? Бүгін біз жануарлардың басым типтері оның кластарымен танысамыз. Жер бетінде жануарлар өте көп. Олар қарапайымдылар, немесе бір жасушалылар, және көп жасушалылар боп бөлінеді. Эволюция барысында олар өздерінің өмір сүретін жеріне бейімделген, және жақсы жетілген. Осы қаншама жануарлардың типтерінің ішінде біз екі типке аса маңызды көңіл бөлеміз. Оны басқа типтерден ерекшелейміз. Неге десеңдер, оның себебін айтайын. Бірінші, бұл буын аяқтылар типі. Бұлар түрлер және даралар жағынан ең көп тип. Сондықтан осы типті біз ерекше айтамыз. Екінші, желілер типі. Неге? Себебі эволюция барысында ең соңынан пайда болған тип, ең жоғарғы тип. Сондықтан осы екі типті біз ерекшелеп айтамыз. Бүгінгі біздің бірінші сабақта, бірінші бөлімде біз буынаяқтылар типімен танысамыз. Буынаяқтылар типінің қандай белгілері бар? Енді соның белгілеріне тоқталайық. Бірінші, сыртында хитинді жабыны бар. Ал хитин дегеніміз не? Есімізге түсірек. Хитин дегеніміз ол полисахарид. Бұл буынаяқтылардың сыртында хитинді жабыны болады. Ал хитинді жабын дегеніміз не? Ол берік болғанмен ол созылмайды. Сондықтан буынаяқтылар ол хитинді жабынды сыпырып тастап, қайта-қайта түлеп отырады. Ал бұл хитинді жабын сыпырып тастау түлеу, бұл буынаяқтылардың жас кезінде, бастапқы кезінде жүзеге асады. Ал ересек кезінде олар бір немесе тіпті жабынды сыпырып түлемейді. Енді хитин әр жәндікте әр түрлі болады. Мысал үшін, өзен шаяны, таңғы шаян, бұларда хитинді жабыны қалың болады. Мысал үшін, қоңыз, оның сыртында хитинді қабыны қалың. Ал кейбіреулерінде, мысал үшін, масада, шыбында хитинді жабыны өте жұқа болады. Сонда бұлардың бірінші белгісі сыртында хитинді жабыны болады. Екінші белгісі. Бірінші, екінші белгісі. Денесі сегменттерден тұрады. Бұл дегеніміз сыртында бунақтардан тұрады. Бұл буындардан, біз бұлтық құрттар дейсімізге сүрекші, бұлтық құрттар бұлтықтардан тұратын, буындардан тұратын. Ал жауын біздің осы буынаяқтылар типінің арғы тегі бұл бұлтық құрттар деп есептесек, жауын құртының бұлтықтары бірдей болатын. Ал бұлардың буынаяқтылар типінің бұлтықтары әртүрлі мөлшерде болады. Үшінші, үшінші бунақты аяқтар болады. Ол дегеніміз не? Бунақты аяқтардан буын пайда болады. Бұл эволюция барысында және оларды қозғалтатын шоқ бұлшықеттер болады. Ал жауын құртын қайтадан есімізге сүйек. Жауын құртында естерінде болса, олардың денесін тұтас тері бұлшықет қапшығы қаптап тұратын. Төртінші белгісі, денесі үш бөліктен тұрады. Олар бас, көкірек, құрсақ.
Сонымен буынаяқтылар типінің денесі үш бөліктен тұрады. Бірақ олардың екі классында шаян тектестер мен өрмекші тектестерде бұлардың дене бөлігі бас мен көкірегі бірігіп кетеді. Бас, көкірек және құрсақ деп аталатын бөліктерден тұрады. Сонымен мына белгілерге қарап буынаяқтылар типін бірден ажыратамыз. Енді буынаяқтылар дегеніміз ол сонымен көп жасушалы ағзалар. Енді буынаяқтылардың классына тоқталайық. Сендер қазір үш сурет көріп тұрсыңдар. Көріп тұрсыңдар ғой, иә? Осы үш сурет, бұл дегеніміз буынаяқтылар типінің үш классы бар деген сөз. Бірінші мынау шаян тәріздестер классы. Мынау тұрған бунақ денелілер классы. Ал мынау үстіне тұрған өрмекші тәріздестер классы. Енді қарайықшы балар, осы кластарға біз жалпы сипаттама береге. Бұл қандай кластар? Бірінші алдымызда тұрған мына шаянды көріп тұрсыңдар. Бұл шаян тәріздестер класы. Шаян тәріздестер класына өкілдеріне кімдер жатады? Бұлар ылғалшық немесе есек құрт деп аталады. Бұлар өзен шаяны, аз шаяны, омар, лангуст немесе таңқы шаян, артемия деп аталатын шаян бар. Осы шаяндар дафния, циклоп, бұлардың барлықтары шаян тәріздестер класының өкілдері. Бұлар барлық дерлік балар суда өмір сүреді. Тек қана ылғалшақ немесе есек құрт, олар ылғалды жерлерде өмір сүреді. Ал қалғанының барлық суда өмір сүреді. Ал егер де суда өмір сүрсе, олардың тыныс алу мүшесі не деп ойлайсыңдар? Дұрыс, желбезектер. Сонда шаян тәріздестер желбезектері арқылы тыныс алады. Осылардың ішінде циклоп пен дафния ұсақ шаяндарға жатады. Сендер балалар планктон дегенді білесіңдер ма? Не екен ол? Планктон дегеніміз судың беткі бетінде қалқып жүретін ұсақ жәндіктердің жиынтығын планктон дейді. Осы планктонның 90%-ын шаян тәріздестер құрайды. Сонда оның құрамында біз айтқан ұсақ шаяндар циклоп, дафния солардың құрамында болады. Ал енді осы циклопты айтқан кезде мен сендерге бір нәрсені айтқым келіп тұр. Ол циклоп туралы. Циклоп бұл ұсақ шаян. Циклоп кейбір құрттардың аралық иесі. Ол қай құрт? Ол сортқы. Естеріңде бар ма? Сортқы деген құрт адамның аяғында орналасып жара тоғызатын. Оның аралық иесі осы циклоп деп аталатын шаянша болады. Енді бұлар басында жұп мұртшасы болады, қан тарату жүйесі ашық болады, бөліп шығару жүйесі жасыл бездер. Міне бұл шаян тәріздестер класының сипаттамасы. Енді екінші класқа келейік. Екінші клас бунақ денелілер класы. Орысша айтқанда насекомые. Біз көзімізді табиғатқа жіберіп қарайтын болсақ, біз барлық жақтан насекомдарды көреміз. Ол дегеніміз не? Бұның миллионнан астам түрі бар. Білесіңдер ма? Бұларда 35 отряд бар. Бір класта 35 отряд. Яғни ең көп жәндіктер осы бунақ денелілер класына жататын жәндіктер. Бұлар 35 отряды бар дедім, өте көп кездеседі. Бұлардың ерекшелігі неде? Бұларда 6 аяқ бар. Мына жерде құмырсқаны қараңдаршы, қанша аяғын санап тұрсыңдар? 6 аяғы бар. Басында 2 мұртшасы бар. Бұның бір ерекшелігін айтайын ба балар? Мына шаян тәріздестер бас, көкірек, құрсақ дейді қой дене бөлігі. Ал бұлардың дене бөліктері айқын ажыратылған. Міне бас, көкірек және құрсақ. Сонда дене бөлігі бас, көкірек, құрсақтан тұрады. Енді басында не болады? Басында көзі болады. Қарапайым және күрделі көздері орналасады. Екі мұртшасы орналасады. А көкіректеріне қараңдаршы,
көкірегінде не тұр? Көкірегінде аяқтары және қанаттары бар. Балалар, білесіңдер ме? Бұлар көбісі ұшуға бейімделген. Тіпті білесіңдер ме? Суда да өмір сүретіндер бар. Суда өмір сүретіндері су шалқақ, су қандала, су аршын, зұламат деп аталатын түрлері бұл суда өмір сүреді. Ал енді топырақтың астында өмір сүретін ол бұзау бас. Ал енді ұшып жүретіндерді білесіңдер, неше түрлі ұшып жүретін жәндіктерді. Сонда бұлардың аяқтары және қанаттары көкірек бөлігінде орналасады. Ал енді құрсағында не болады? Құрсағында әрине көбею мүшелері орналасады. Бұлардың негізгі ерекшелігі міне осындай болады. Тыныс алу мүшесі дем түтік. Ал енді қан тарату жүйесі ашық, бөліп шығаратын жерлері ол мальпиги тамыршалары, немесе тамырлар. Енді үшінші класқа керек. Үшінші класс өрмекші тәріздестер классы. Өрмекші тәріздестер классына балалар кенелерде жатады. Өрмекшілерді білесіңдер, құршаян, бүйі, қарақұрт, одан басқа айшықты өрмекші, яғни өрмекшілердің түрі өте көп. Сонымен қатар балалар, сендер білесіңдер ме, суда өмір сүретін өрмекші бар. Оны мизан деп атайды. Кейбір кезде суда кетіп бара жатқан кезде өрмекшінің торын көресіңдер. Ол мизанның судың бетіне тоқып қойған торы. Енді бұлардың денесі екі бөлімнен тұрады. Бас, көкірек және құрсақ. Неге? Себебі бас мен көкірегі бірігіп кеткеннен кейін оларды бас, көкірек деп атайды. Енді бұл өрмекшінің денесі үш қабаттан тұрады. Ал үш қабаттан неге тұрады деген сұрақ туады. Себебі олардың үш қабаттан тұру себебі суды буландырмау үшін. Денесіндегі су тез буланып кетпеу үшін денесі үш қабаттан тұрады. Бұларда мұртша болмайды. Міне, өзен шаянында бұнақ денелердің басында мұртшалардың бар екенін көріп тұрсыңдар. А бұларда мұртша болмайды. Мынаны мұрт деп ойламаңдар балалар. Бұлар екі аяқ. Олар бірінші күйіс аяқ, екінші тұтқы аяқ. Екі аяқ. Ол ауыз аппараттарына жататын екі аяқ болады. Тағы да ұмытпаймыз. Бірінші күйіс аяқ, екінші тұтқы аяқ. А қалған аяқтары төртшіп аяғы жүруге арналған аяқ. Егер де бүкіл аяқтың санын санайтын болсақ, алты шіп аяғы бар. Міне, сегіз аяқ бұл жүруге арналған аяқ. Алдындағы ауыз аппаратындағы бірінші күйіс аяқ, екінші тұтқы аяқ. Бұлардың ерекшелігі неде? Бұлардың ерекшелігі балар. Бұл тыныс алған кезде өкпе қапшығы және дем түтікпен тыныс алады. Бұлардың ерекшелігі астың денеден тыс қорытылуы болады. Бұлар тек қана қоймалжын тамақты ғана жұтады. Және бір қызығы, ол қоймалжың тамақты жұтқыншағымен сорып алады. Сонда ас өрмекшінің денесінен тыс қорытылады. Осыны ұмытпайық. Міне осындай өрмекшінің ерекшеліктері бар. Сонымен балар, табиғатта ең көп кездесетін және түрлер саны, даралар саны жағынан ең көп тип қандай тип болды? Буын аяқтылар типі болды. Буын аяқтылар типінің неше класы бар екен? Үш класс. Бірінші шаян тәріздестер, екінші бунақ денелер, үшінші өрмекші тәріздестер класы. Міне бүгін осымен сабағымыз бітті. Біз класстармен таныстық, олардың дене бөліктерімен таныстық. Есімізге түсіреміз бе? Қайтадан есімізге түсіріп шығайықшы. Шаян тәріздестер бас, көкірек, құрсақ. Бунақ денелер бас, көкірек, құрсақ. Өрмекші тәріздестер бас, көкірек, құрсақ. Міне сонымен сабағымыз бүгін бітті. Сұрақтарың болса, біздің арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Келесі сабаққа шейін сау болыңдар.